Слово предоставляется председателю Восточно-Казахстанского областного филиала партии Акиму области Сапарбаеву Бердыбек Машбековичу. Асан мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, құрметті әріптестер, сіздің басшылығыңызбенен Нұр Отан партиясы саяси тұрақтылықты, қоғамдық келісімді қамтамасыз етіп, мемлекеттің ілгері дамуына жағдай жасауда. Әлемдік дағдарысқа сәйкес, қазіргі таңда Нұр Отан партиясының сайлау алды тұғырламасының маңызы үлкен. Қазақстанның 2050 жылға дейінгі стратегиясын орындау мақсатында барлық деңгейдегі әкімдер экономиканың даму қарқынын сақтап, тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға еңбек етуде. Ал тек қана біздің облыста болжам бойынша жылдың аяғына дейін экономиканың даму қарқы 5,5% болады. Біздің сайлау алды тұғырламамыздың негізгі міндеттерінің біреуі шағын және орта бизнесті қолдау. Жаңа Абылай Мырзахметов айтып кеткендей, тек қана біздің облыста осы 9 айдың ішінде 212 шағын және орта кәсіпорын ашылды, 2000 кәсіпкерлер қосылды. Кәсіпкерлер палатасымен бірігіп орта бизнесті даму картасы әзірленді. Жалпы экономикалық белсенді жұмысшылардың 32% осы салада жұмыс істейді. Облыс еліміздің ұлттық компанияларменен байланысты жақсартудың арқасында солардың тауарларын, жұмыстарменен қызметтерін сатып алу соңғы жылдары 3-3% көбейді. Тек қана осы 9 айдың ішінде қазақстандық тауарлардың көлемі 42% жетті. Сіздің тапсырмаңызға сәйкес Нұрсұлтан Әбішұлы дағдарыс кезінде партияның ең негізгі уәделерінің бірі ол әлеуметтік мәселелерді шешу. Қазіргі таңда негізінен әлеуметтік міндеттемелер орындалып жатыр. Тек қана ағымдағы жылы біздің облыста 21 білім саласының нысандары құрылысы аяқталды. Жылдың аяғына дейін 15 нысан пайдалануға беріледі. Стандарттарға сәйкес келмейтін мектептерді жою жөніндегі сіздің тапсырмаңыз қазіргі таңда орындалуда. Тек қана биылғы жылы сол мектептерде оқитын балдардың саны 2 есеге төмендеді. Келесі жылы бұл тапсырма толығыменен орындалады. Облыста соңғы кездерде 83 жаңа балабақша, 38 шағын орталықтар ашылды. Қазіргі таңда өңірде балаларды балабақшамен қамтамасыз ету 98% құрайды. Кәсіби техникалық оқу орындарын бітіргендерді жұмысқа орналастыру қазіргі таңда 60%. Денсаулық сақтау саласында да оң өзгерістер бар. Биылғы жылы 20 жаңадан денсаулық нысандар іске қосылды. Ананың өлімі 3-4%, нәрестелердің шетінеуі 19-7%, туберкулез ауруы 20% төмендеді. Баланың туы 12% артты. Биылғы жылы біз бірінші рет халықтың санын 4000-ға өсірдік. Тұрғын үй құрылыс саласында да оң өзгерістер бар. Осы 9 айдың ішінде 209 мың шаршы метр тұрғын үй берілді. Жылдың аяғына дейін біз бұл көрсеткішті былтырғымен салыстырғанда 25-4% көбейтеміз. Соңғы жылда халықты сапалы сумен қамтамасыз ету тапсырмасы да орындалуда. Былтырғымен салыстырғанда 9 айдың көрсеткіші 12% өсті. Қазіргі таңда жалпы халықты сумен қамтамасыз ету 83% құрайды. Сіздің енді тапсырмаңызға сәйкес дағдарысқа қарай тиісті іс-шара қолданды. Қазір енді сол бағытта негізгі өңірдің кәсіпорындарымен біз жұмыс жасаудамыз. Сіздің тапсырмаңызға сәйкес өңірде барлық кәсіпорындар, шаруашылықтар 1 апрельден бастап жалақыны 10-15% өсірді. Халықты азық-түлікпенен қамтамасыз ету үшін бағаны өсірмеу жолында өкіметтің тапсырмасына сәйкес тұрақтандыру қоры құрылды. Барлық аудандарда, қалаларда, облыста қазір осы тұрақтандыру қорында 30 мың тоннаға жуық азық-түлік бар. Біздің ойымызша ол енді көктемге дейін жетеді. Біз бағаның өсірмеудің барлық жағдайын жасаймыз. Ең негізгі бағдарламалардың біреуі ол халықты жұмыспенен қамтамасыз ету. Жаңа Бақытжан Әбдірұлының баяндамасында айтылып кетті.
на тех, кто на индустриальных карта, өнімдік 2020 бағдарламанына сәйкес, біздің облыста 8 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Бизнес жол картасы 2020-ға сәйкес 3 мың жұмыс орны ашылып, 14 мың жұмыс орны сақталып қалынды. Жол картасы 2020 бағдарламасына сәйкес 9800 жаңа жұмыс орны ашылды, 1800 адам несие алуға мүмкіндік алды. Қазіргі таңда біз мына жұмыспенен қамтамасыз ету электронды картасын жасадық. Әрбір ауылда, әрбір үйдің қанша малы бар, қанша жері бар, кім жұмыс істейді, кім жұмыс істемейді, оның білімдігіне сәйкес соған байланысты біз ойлаймыз. Негізінен жұмыссыздықты көбейтуге біз мүмкіндік бермейміз деп. Тағы да бір сіздің тапсырмаңыз мынау оңтүстік өңірлерден шығысқа, солтүстікке көшіру жөнінде. Ол жөнінде де біз қазір электрондық картаны әзірледік. Өкіметпен бірге оңтүстік өңірінің 5 облысыменен жұмыс істеп жатырмыз. Осы жақын ортада солармен бірге бұл картаны бекітеміз. Жалпы қазіргі таңда облыстағы жұмыссыздық деңгейі 4-8% құрайды. Қадірлі Нұрсұлтан Әбішұлы, осы жетістіген көрсеткіштердің барлығы сіздің қолдауыңыз менен басшылығыңыздың арқасында мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуында. Әкімшілік реформа шеңберінде барлық жағдайлар жасалынды. Жергілікті жердегі әкімдердің өкілеттігі өсті, бағдарлама бекітілді, барлығы қаржы менен қамтамасыз етілді. 2015 жылдан бастап оларға салықтың 4 түрлі қалдырылатын болады. Осының барлығы біздің ойымызша бірінші тек қана өкілеттікті емес, олардың беделін, одан кейін өздерінің халқының алдында жауапкершілігін күшейтеді. Екіншіден, сол елдің тұрғындары, сол жергіліктердегі әкімдердің жұмысын қадағалауға өздерінің үлкен мүмкіншіліктері болады деп. 15-ші съезде Нұр Отан партиясының айтқан тиімділікті арттыру мен қайта жаңартуға бағытталған жаңа бағдарламалар бекітілген болатын. Сол 12 жаңа жобалар жөнінде біз халықтың тұрмысын шешілмей жатқан проблемаларын шешуде жұмыс істеп жатырмыз. Соңғы кезде халықтың партияға деген сенімі күшейді. Бүгінгі біздің негізгі мақсатымыз ол партияның сайлауалды тұғырнамасын осы кезеңдегі негізгі құжат болып табылатын стратегияның 2030 жылғы құрама бөлігі ретінде орындалуын қамтамасыз етуге қол жеткізуіміз керек. Біздің ойымызша бүгінгі өткізіліп отқан саяси кеңестің отырысы осыларға жаңадан бір күш береді деп біз сенеміз. Құрметті елбасы, барлық партия мүшелері үлкен жауапкершілікті түсіне келе сіздің берген тапсырмаларыңызды дер кезінде орындап аянбай еңбек етеді деп сізді сендіреміз. Рахмет. Рахмет.